Қарғанды облысының Ақшатау кентінде бір түнде жеті бірдей үйдің қорасы өртеніп, жаз бойы шапқан жүздеген тонна шөбі жанып кетті. Абырой болғанда мал жан аман. Төрт түлікті өсіріп жан бағып отырған ауыл тұрғындары енді кімге шағынарын білмей дал. Ал қыс болса қыр астында. Бұл аздай белгісіз біреулер ауыл тұрғындарының ұялы телефонына ақша аударыңдар, әйтпесе қораларың өртенеді деген мазмұнда хат жазып, қуған лоқы көрсетіп жүрген көрінеді. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы толықтырады. Күнтай Кәріпова тілсіз жаудан зардап шеккендердің бірі. Сол түні оның барлық қора қопсысы мен қыс бойы шапқан шөбі түгі қалмай өртеніп кеткен. Енді қораны қайтадан қалпына келтіру үшін қыруар қаржы, күш жігер қажет. Ал жалғыз зейнетақыға күнелтіп отырған кейуананың бұған шамасы жетер емес. Оның үстіне қажетті құрылыс материалдары да ауылда тапшы. Үш үйде қатар міне осы немен, осы ненің бойында тұрады. Одан кейін біз екінің кезінде осы үйдің бәрі ауырып жатқанда сол жаңағы көшеден тағы бір үйді өртеді. Ол үйдің де қорасы бәрі кетті. Іргелес тұратын Талғат Тілеуберлин мал азығының әр арбасын 33 мың теңгеден сатып алған. Тілсіз жаудан оның да күлі ғана қалды. Төрт түлікпен жан бағып отырған азамат амал жоқ жақында ауылдағы ірі шаруа қожалықтарынан тағы бірнеше тонна шөп сатып алған. Енді соны өртеп кетпесе екен деп түн ұйқысын төрт бөліп жүр. Өрттен қалған нелердің несі осы мен. Кегеннен кейін енді қыс болса қырау келіп қалды. Нелердің енді қазір ұйқы жоқ міне бір айдан бері. Мынау машинаның ішінде жатамын мен өзім. Мынау машинаның ішінде жатамыз, сағат 4:30-ға дейін осыны қарап отырамыз. Ауыл азаматының алаңдауына негіз бар. Оның ұялы телефонына белгісіз біреулер 3000 теңге ақша аудар. Әйтпесе қораң тағы өртенеді деген мазмұнда хат жазып, қоқан лоққы көрсетіп жүрген көрінеді. Іс қозғалғаннан кейін жаңағы арнайы іс-шара өткізіліп, жаңағы номерді, сотовый телефон номерін арнайы тексеріске жіберілген болатын. Сараптама шығады. Қазір зардап шеккен ауыл тұрғындары шамалары жеткенше өз күштерімен қора қопсысын қамдап жатыр. Қыс болса қыр астында. Ал жергілікті биліктің бар көмегі 40 мың теңгеден ақша берген. Аздап құрылыс материалдарынан көмектесеміз дейді. Сол жерде жалпы бұзылған үйлер бар ғой. Соның материалдарымен көмек көрсетіп, енді ол біз біреу өртеніп кеткен қораны толығымен восстановить етіп бермейміз ғой. Бізде ондай полномочия жоқ. Айтпақша осы оқиғадан соң шет аудандық ішкі істер бөлімі ауылда күндіз түні күзет қойдық дейді. Алайда жергілікті тұрғындар келіп жағдайымызды білген бірде бір тәртіп сақшысын көрген жоқпыз деп налиды. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Қарағанды облысынан.